Тікелей эфирде жаңалықтар, армысыздар, студияда Нөрбек Жәлел. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Татарстан Республикасының тұңғыш президенті Минтимер Шаймиевке зайыбының қайтыс болуына байланысты көңіл айту жеделхатын жолдады. Сіздің сенімді тірегіңіз, өмірлік серігіңіз және балаларыңыздың анасы Сәкина Шақырқызының қайтыс болған туралы хабарды зор күйзеліспен қабылдадым. Сізге және отбасыңызға орын толмас қайғыға орай барша Қазақстан халқының және жеке өзімнің атымнан көңіл айтамын. Сәкина Шақырқызының жарқын бейнесі татарстандықтардың жүрегінде әрдайым сақталатынына сенімдімін, делінген жеделхатта. Аргентина президенті Маурисио Макри Сан-Хуан Сүңгуір қайғы экипаж мүшелерінің қазасына байланысты үш күндік аза тұту жариялады. Естеріңізге сала кетейік, осыдан бір жыл бұрын жоғалып кеткен қайық кеше табылған болатын. Оны америкалық Ocean Infinity компаниясы 800 метр тереңдіктен алып шыққан. Естеріңізге сала кетейік, жоғалып кеткен қайықтың бортында 44 адам болған. Субмарина Ушуая портынан Мар-дель-Платаға аттанған еді, бірақ орта жолда байланысқа шығуын тоқтатқан. Әскери техниканың өзі Германияда құрастырылып, Аргентина теңіз күштері құрамына 1985 жылы берілген. Бұл аргентиналықтар үшін қаралы күн. Марқұмдардың тума туыстарына қайғырып көңіл айтамыз. Қаза тапқан 44 батырдың барлығы да өз ісінің мамандары. Олар отан үшін, халық үшін аянбай еңбек етті. Германияда дизельмен жүретін ескі көліктерге автобанмен жүруге тыйым салынады. Экологтардың айтуынша, мұндай көліктерден бөлінетін улы газ мөлшері қалыпты нормадан асып кеткен. Сондықтан жергілікті сот Эссен қаласы арқылы өтетін А-40 жолында дизельмен жүретін көлік қозғалысына шектеу қойып отыр. Айта кететін жайт, бұл жол арқылы тәулігіне 100 мың көлік қатынайды. Енді жаңа ереже келесі жылдан бастап күшіне енеді. Естеріңізге сала кетейік, бұған дейін Берлин, Бонн, Гамбург және Майнц сияқты ірі қалалардың орталығында ескі дизель көліктердің қозғалысы тоқтатылған еді. Көлігін үш жыл бұрын сатып алғандар енді Германияның кейбір жолдарында жүре алмайды деген не сөз? Бұл шешімен түбегейлі келіспеймін. Оның орнына дизельдік автокөліктерді қайта жасап шығаратын орындар ашу керек. Нарықта көлікке арналған тиімді тазалау жүйесі болуы шарт. Солтүстік Кореяға Трамп саясатына сенбеуге кеңес берілді. Оңтүстік Кореяда 11 елдің, оның ішінде Қазақстаннан келген сарапшылардың қатысуымен халықаралық симпозиум өтті. Форумның ерекшелігі оған Солтүстік Корея делегациясының қатысуы. Симпозиумнан тілшіміз Владислав Цойдың материалы. Қос Корея өкілдерінің кезекті кездесуі оңтүстік кореялық оппозициясының назарын аудартты. Олар Сеулден 30 шақырымдай жерде орналасқан Илсан қаласына келіп, Солтүстік Кореяға қарсы ұрандарын жаудырды. Бірақ оңтүстікте солтүстікке қарсы наразылық акциялары жиі өткізіледі. Өйткені жергілікті тұрғындарының бір бөлігі, әсіресе аға буын өкілдері солтүстікпен бірігуді қолдамайды. Пхеньяннан келген 5 саясаткердің алғашқы сапары үлкен алаңдаушылық туғызды. Симпозиум ұйымдастырушылары КХДР сарапшыларының келу себебін түсіндірді. Бұрын Жапония тынық мұхиты және Азия аймағы тұрғындарының еңбегін күштеп пайдаланды. Бұл Солтүстік Корея және Оңтүстік Корея өкілдерінің қатысуымен өткен алғашқы форум. Осында екі ел Жапониядан ресми түрде зорлық-зомбылық жасағандығын мойындауды және сол үшін кешірім сұрауды талап етті. КХДР делегациясын Солтүстік Кореяның Азия тынық мұхиты аймағындағы бейбітшілік комитеті төрағасының орынбасары Ри Джон Хёк бастап келді. Оның қарсылас елге келуі Қос Корея арасындағы қарым-қатынастың жандана бастағанын көрсетті. Осы ретте симпозиумға қатысушылар Солтүстік Кореяның ядырлық мәселесін талқылап, ой-пікірін білдірді. Солтүстік Корея Трамп Буштың Ливияға қарсы антиядролық саясатын қайталау мүмкін деп алаңдайды. 2003 жылы АқШ Каддафиге ядролық қарусыздандырудан кейін өтемақы береміз деп уәде берген, бірақ 2011 жылы оны қатыгездікпен өлтірді. Солтүстік Корея ядролық қарусыздандыру мәселесін АқШ пен ғана емес, Оңтүстік Корея, Қытай, Ресей және Жапония қатысуымен 6 жақты форматта шешуі тиіс. Симпозиумға қазақстандық сарапшылар да шақырылды. Осылайша Оңтүстік Корея еліміздің Азия тынық мұхит аймағындағы қауіпсіздікке қосқан үлесін атап өтті.
президент страны как раз таки. Бізге бұл тақырып етене жақын, және біз бұл мәселені бірлесіп, жұмдық шешу жолдарын ұсыналамыз. Мемлекет башысы Нұрсұлтан Назарбаев әртүрлі алаңдарда жаһандық және Корей мәселесін шешу бойынша түрлі бастамаларды көтеріп, түйткілдің түйінін тарқатуға шақырады. Симпозиум аясында Солтүстік Корея басшысының Сеулге жасайтын алғашқы сапары талқыланды. Сонымен қатар, қос Корея өкілдері арасындағы байланыс артып келеді. Делегаттар айына бірнеше рет кездеседі. Кезекті іс-шара бүгін КХДР-де өтеді. Қос Корея өкілдері Кымган тауларына туристік бағытын ашылуына 20 жыл толуын атап өтеді. Владислав Цой, Ольга Лян, Хабар 24, Солтүстік Корея. Коммуналдық төлемді кешіктіре берсең, артығымен төлеуге тура келеді. Грузияда қарызды уақытылы бермейтіндерге қатысты осындай шара қолданыла бастады. Яғни жергілікті тұрғындар коммуналдық төлемді 12 ай ішінде 3 рет кешіктірсе, қосымша бір абоненттік төлем көлемінде депозициялауға міндетті. Грузия көрші елдермен салыстырғанда әлдеқайда арзан электр қуатын өндіреді, бірақ тұтынушыларға ол жоғары бағада жеткізіледі. Осының салдарынан коммуналдық төлемді кешіктіретіндер көбейген. Әсіресе Жужуна Спарсиашвили сияқты зейнеткерлерге тіптен қиын. Зейнетақым бар болғаны 75 ақш доллар көлемінде, ал коммуналдық төлем 15-20 долларды құрайды. Әрине, мен үшін бұл қымбат, өйткені ақшамның басым бөлігіне дәрі-дәрмек аламын. Арасында балам көмектесіп тұрады, бірақ оның да жалақысы төмен. Энергетика және сумен қамтамасыз ету бойынша ұлттық комиссия коммуналдық төлемді кешіктіретіндерге қатысты қатаң шара қабылдады. Яғни жыл көлемінде 3 рет уақытылы төленбесе абонент депозит ашуға мәжбүр болады. Бұл шара коммуналдық төлемді кешіктіргендерге және энергияны заңсыз қолданатындарға қатысты қолданылады. Әсіресе электр қуатын ұрлайтындар бар. Бұл талаптың шыққанына біраз болды. Бірақ тұтынушылардың көбі одан бейхабар екен. Сарапшылар болса, Грузия тұрғындары үшін коммуналдық қарызды уақытылы қайтару қиын екенін айтады. Өйткені елде кедейшілік деңгейі өсіп келеді. Біріккен ұлттар ұйымы балалар қорының мәліметінше бұл көрсеткіш 2015 жылы халықтың 2% құраса, қазір 5%-ға жеткен. Оған себеп ұлттық валютаның әлсіреуі, жанар жағармайдың қымбаттауы және азық-түлік бағасының өсуі дейді мамандар. Табиғат Нұрболат, Татья Джанибегашвили, Хабар 24, Грузия. Гавана кафедралды шіркеуінің қоңырауы ұзаққа созылған үнсіздіктен кейін қайта іске қосылды. Бір жылдан кейін Куба астанасының негізі қаланғанына 500 жыл толады. Осыған байланысты шаһардағы ескі ғимараттар жөндеуден өтіп жатыр. Осыдан 2 ай бұрын кафедралды шіркеудің 9 қоңырауы жөндеу жұмыстарына тапсырылған болатын. Ең көнесі 14-ші ғасырда Испания жерінде жасалған. Осы ғибадатханада біраз уақыт Американы ашқан жиһангез Христофор Колумбтың денесі көмілі жатқан. Қоңыраулар қайтадан орнатылған соң салтанатты шеру ұйымдастырылып, шіркеу басшылығына Гавана архиепископы келді. Бір қызығы, аралды жаулап алған Испания конкистадоры Диего Веласкес Гавананың іргетасын әуелі елдің солтүстігінде қалаған, бірақ бірнеше жылдан кейін қазіргі орнына көшірген. Ел жаңалықтары. Биыл Түркістан облысының шаруалары 336 мың тонна мақта жинады. Аймақ диқандары 132 мың гектар алқапқа мақта дақылын егіп, әр гектарынан 25,3 центнерден өнім алды. Облыс бойынша Жетісай, Мақтарал және Шардара аудандары ағалтын жинаудан жоғары көрсеткішке қол жеткізді. Биыл мақта зауыттары мен қабылдау бекеттері шетті мақтаның келісін 188 теңгеден сатып алды. Ал көктемгі және күзгі дала жұмыстарына 78,2 мың тонна жанары жағармай бөлінді. Бұл туралы Түркістан облысының әкімі Жансейіт Түймебаев Жетісай ауданына жасаған жұмыс сапары барысында мәлімдеді. Биыл Жетісай ауданы бойынша 48 мың гектар жерге мақта егіліп, одан 126,192 тонна шетті мақта жиналған. Ағалтынның түсімділігі әр гектарынан 26,2 центнерді құрады. Аймақ басшысы ауданға жасаған сапарында 660 адам жұмыс істейтін жылына 40 мың тонна мақта өңдейтін зауыт жұмысымен танысты. Ендігі үлкен мәселе, біз сол өндірілген мақтаны мен іскер азаматтарға айтарым, көбірек өңдеп, жіп қылып, мата қылып сатуымыз керек. Қазіргі заманның талабы сол. Барлық күшті соған салыңыздар, барлық күшті.
Себебі біздің өндірілген мақтамыздың, жаңа айтса болсақ, 10-15 пайызын ғана өңдейміз. Қалған шикізат қып сатқаны не пайда? Жеп, мата шығып жатса, одан кейін өзіңізге қажетті облысқа, республика, көрші, жаңағы мемлекеттерге қажетті көптеген тауар шығару болады. Қазір цифрландыру әлемінде жаңа жұмыстар пайда болып, онлайн қызметтер дамып жатыр. Үйден шықпай-ақ түрлі мамандықты игеріп, ғаламтор арқылы табыс табуға болады. Бұл әсіресе мүмкіндігі шектеулі жандарға қолайлы. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі осы бағытта бірнеше пилоттық жобаны бастап кетті. Бүгін сала министрінің орынбасары Нариман Мұқышев көпшілікпен жүздесіп, бағдарламаның тиімді тұстарын айтып берді. Министрлік алдағы 3 айда еліміздегі 1000-нан аса адамды қашықтан онлайн курстар арқылы оқытуды жоспарлап отыр. Ғаламторды игерген мүмкіндігі шектеулі жандардың еңбек нарығында өз орындарын табуға мүмкіндігі зор. Бағдарламаға үйде отырған балалы әйелдер де қатысады. Жиында осы бағытта табысты жұмыс істеп жүрген мүгедектер де сөз алып, өз тәжірибелерін ортаға салды. Жайғанық біліміміз, біз тағы да кәсіп үйренеміз. Интернет арқылы фрилансер деген кәсіп, немесе дизайнер деген кәсіп, немесе СММ-шік деген кәсіп. Бұл бәрі интернеттен жұмыс істейтін кәсіп. Бұл әгі дағада көшесі кіріп жүрген адамдардың жалақысынан әрде қайдан көп олар жалақысы. Үйде отырып жұмыс істейтін. Ал Орал қаласында мүмкіндігі шектеулі жандардың 30-дан аса спорт түрімен айналысуына жағдай жасалған. Мүгедектердің спорт клубы ашылғаннан бергі 2 жылда жергілікті спортшылар халықаралық және республикалық жарыстарда топ жарып жүр. Ал соңғы кезде мұнда хоккей және шаңғы спортымен шұғылдануға мүмкіндік пайда болды. Әріптесім Ерденбек Жылқайдарұлы әңгімелейді. 27 жасар Назгүл Байтуменова тағдырдың жазуымен мүгедектер арбасына таңылған. Алайда өмір сынағы оны жасытқан емес. Бүгінде жергілікті университетте экономист мамандығына оқып жатыр. Оған қоса соңғы 2 айда би өнеріне ден қойыпты. Енді Оралда өтетін би байқауына әзірленуде. Әртүрлі общий танец үйренеді. Вальс, танго, самбо, румба, джайв. Сосын жеке бір адам билеуге үйреніп отырып би. Мүгедек спортшылар арасында ауыр атлеттер әркез алдыңғы шепте. Облыс құрамасының қоржынына олардың салған жүлдесі салмақта. Өңір атлеттері құрлықтық және әлемдік паралимпиадалық жарыстардың алтын күміс медальдарын жеңіп алған. Қол күресімен айналысатын Наурызбектің де арманы дүбірлі додаларда топ жару. Айтуынша спорттың пайдасы аса зор. Жаттыққалы бері ол бір минуттай аяғына тұра бастапты. Өзім сосын зарядка жасаймын осында. Аяққа тұрып, бүйтіп, председание, сол балдармен келіп кездесеміз. Сосын бір кезде анимация етеміз, сосын темір көтеріп кейде жарысамыз. Бадминтон, теннис, шахмат, жеңіл атлетика, суда жүзу, күрес пен дзюдо. Оралдық спортшылардың шындап шұғылданатын спорт түрлерінің қатарына енді следж хоккей қосылыпты. Олар елімізде бірінші болып мұзға шыққан. Қазір деген 110 пар спорттан 85 адам спортшылар құлақ естімейтін балдардан, сосын оқушы балдар деп айтайын, 30 адам бар. Сосын көз көрмейтіндер бар, бәрі осы көбі 20 жыл, 25 жыл бол ашылғаны. Біздер бұл ашылғанымызда 2 жыл болды. Біздің спортшыларымыз қазір міне қандай результат әкеліп жатыр. Бүгінде облыс құрамасында 200-дей спортшы болса, тағы 2000-дей мүмкіндік шектеулі жан спорт залға тұрақты барады. Оларды қолдауға биыл бюджеттен 60 миллион теңге бөлінген. Мүгедектердің денсаулығын шыңдап, өмірге құштарлығын арттыруда спорттың маңызы ерекше. Келешекте арнайы спорт кешенін салынса, артық болмас еді, дейді клуб директоры. Батыс Қазақстан облысынан Ерденбек Жылқайдарұлы, Болат Жарлығасов, хабар 24. Осы уақытта келіп жеткен ақпараттар легі тәмәм. Өзгеде жаңалықтарды 24.kz сайтынан табаласыздар. Эфирде амандықта қайта жүздескенше.